Суда шомылудың басты ережелері. Шомылу үшін арнайы белгіленген жерлер мен жағажайларды пайдаланыңыз. Егер ондай жерлер жоқ болса, түбі таза, әрі тегіс жерлерді таңдаңыз. Еш уақытта белгісіз, танымайтын жерлерде шомылмаңыз. Дауыл кезінде суға түспеңіз. Мас күйде суға кіруден аулақ болыңыз. Жағадан алыс жүзіп кетпеңіз. Ешқашан суда жалғыз малтып жүрмеңіз. Әсіресе өз күшіңізге сенімді болмасаңыз, басыңызды бәйгеге тікпеген жөн. Кішкентай балалар тек қана үлкендердің қатаң қадағалауымен шомылуы тиіс. Жүзіп бара жатқан кемелер мен қайықтарға жақындамаңыз. Өкінішке қарай ересек адамдарға қарағанда балалардың жиі суға батып жататыны мәлім. Әдетте олар суда жақсы жүзе алмай, терең демала алмай. Себебі олардың өкпесі терең тыныс алуға қауқарсыз. Бүлдіршіндер көбіне көп суға түсу ережелерін сақтамауымен өміріне орасан қауіп төндіреді. Баланың қайғылы оқиғаға душар болмауы үшін ата-аналар алдымен суда түсу ережелерін түсіндіруі қажет. Мысалы, үлкендердің қарауынсыз үрлемелі матрас немесе камералармен малтуға мүлде болмайды. Сондай-ақ бірін-бірі суға батыратын ойындарды ойнау өте қауіпті. Жалпы су жылы болса 30 минуттан артық шомылмаған жөн. Ал егер салқындау болса 5-7 минуттан артық жүрмеген дұрыс. Тағы бір айта кетер жай. Жаныңыздағы шомылып жүрген адамды аяғынан шап беріп ұстап алуға болмайды. Себебі шошынған адам аяғымен не қолымен қойып қалып, абайсызда сізді жарақаттауы мүмкін.